Мемлекеттік кеңесші әскери-патриоттық тәрбие мәселесі жөнінде жиын өткізді. Жиында мемлекет басшысының әскери-патриоттық тәрбие саласындағы бастамаларын тиімді жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Ерлан Қарин әскери-патриоттық тәрбие беру бойынша атқарылып жатқан жұмысты жүйелеу және бір жерден үйлестіру қажет екенін айтты. Жиын соңында мемлекеттік кеңесші жауапты мекемелерге тапсырмалар беріп, әскери-патриоттық тәрбие саласындағы жұмыс тәсілдерін жетілдіру үшін мұндай басқосулар тұрақты түрде өткізілді. Atabüttem.